қарағандыда уланған ерекше балалардың алтауы әлі жансақтау бөлімде жатыр денсаулық сақтау басқармасының хабарлауынша олардың жағдайы бүгінде тұрақты ауыр деп бағалануда ал ауруханада жатқан өзге үш жеткіншектің денсаулығына еш қауіп жоқ олар бүгін ауруханадан шығарылады еске салай қарағанды облысының балаларға арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығында 14 бала ұланып, оның біреуі қайтыс болған оқиғаның себебін анықтау үшін арнайы комиссия құрылып қылмыстық іс қозғалды